Барлықтарыңызға қайырлы күн, достар. Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен батон нанын дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге жылы сүт және жылы су қажет болады. Оның үстіне 2 шай қасық дрожжымызды және 1 шай қасық тұзымызды салып, жақсылап араластырамыз. Және үлкен ас қасықпен 2 ас қасық шекерімізді саламыз. Барлығын жақсылап араластырып, ұнымызды саламыз. Алдымен ұнымызды жай-жайдан салып, вилканың көмегімен араластырып аламыз. Араластырып болғаннан кейін жай-жайдан ұнымызды салып, қолымызбен иілейміз. Заттардың құрамын төменгі описание бөліміне қалдырамын. Менің видеоларым сізге ұнаса, менің каналыма тіркеліп, қолдап кетіңіздер. Арасынан артық қалдырмай, қамырымыздың июі қанғанша жақсылап иілейміз. грамм сармайымызды үстіне қосып, бір-біріне біріктіріп, жақсылап тағы да бір иілеп жібереміз. Иілеп болған соң тағы да үстіне ұн салып, қаттырақ қылып иілейміз. Кеме 2 сағатқа қалдырып қоямыз жылы жерге. Июі қанған қамырымызды 4 бөлікке бөліп 15 минутқа тындырамыз. Менде осындай 4 суала шықты. 15 минутқа қойып қоямыз. Көтеріліп әдемі болып шығады. Қамырымызды бір-бірден алып, 4 бөлшек қылып жаямыз. Видеодағыдай қалың да емес, шұқы да емес. Орташа көлемінде жайып аламыз. Жайып болған қамырымызды осылай ораймыз. Шет-шетін ашылып кетпеу үшін шымшылап, жақсылап түйеміз 2 шетінде. Газымызға алдын ала су қойып қоямыз. Қамырымызды қайнап тұрған суға салып аламыз, видеодағыдай. Және шым-шым тұз қосып жібереміз. 2-3 минуттай суға пісіріп аламыз. Табамызға қағазымызды төсеп, қамырларымызды қоямыз. Және пышақпен үстіне үсіп кесіп аламыз. Үстіне жұмыртқаның сарысын жағып, кунжут себеміз. Және қамырымызды 35-40 минутқа пешке саламыз. Менде осындай болып шықты. Барлықтарыңызға ас болсын. Менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар, өз ойларыңызды жаза кетіңіздер.